Nokia компаниясы туралы 10 дерек. Nokia корпорациясы 1865 жылы құрылған финдік көп ұлтты телекоммуникациялар, ақпараттық технологиялар және тұрмыстық электроника шығаратын корпорация. Nokiaның негізгі штаб-пәтері Финляндияның Эспу қаласында орналасқан үлкен Хелсинки мегаполисі, бірақ компанияның нақты тамыры Пирканманың Темпере аймағында орналасқан. 2020 жылы Nokia 100-ден астам елде шамамен 92 мың адамды жұмыспен қамтыды, 130-дан астам елде бизнес жасады және жылдық табысы шамамен 23 миллиард евроны құрады. Nokia Хелсинки қор биржасында және Нью-Йорк қор биржасында тіркелген ашық шектеулі компания болып табылады. Бұл Fortune Global 500 рейтингі бойынша 2009 жылы 85-ші орынға көтерілген, 2016 жылғы кіріс бойынша өлшенген әлемдегі 415-ші ірі компания болды. Ол Eurostoxx 50 қор нарығы индексінің құрамдас бөлігі болып табылады. Компания соңғы 150 жыл ішінде әртүрлі салаларда жұмыс істеді. Ол целлюлоза зауыты ретінде құрылды және бұрыннан резеңке және кабельдермен байланысты болды. Бірақ 1990 жылдардан бастап ауқымды телекоммуникациялық инфрақұрылымға, технологияны дамытуға және лицензиялауға бас назар аударды. Nokia GSM, 3G және LTE стандарттарын дамытуға көмектесе отырып, ұялы телефония индустриясына елеулі үлес қосты. 1998 жылдан бастап 10 жыл бойы Nokia ұялы телефондар мен смартфондардың дүние жүзіндегі ең ірі сатушысы болды. Алайда 2000 жылдардың соңында Nokia бірқатар нашар басқару шешімдерінен зардап шекті және көп ұзамай ұялы телефондар нарығындағы оның үлесі күрт төмендеді. Microsoft пен серіктестік пен Nokiaның кейінгі нарықтық күресінен кейін 2014 жылы Microsoft Nokiaның ұялы телефон бизнесін сатып алып, оны Microsoft Mobile ретінде біріктірді. Сатудан кейін Nokia телекоммуникациялық инфрақұрылым бизнесіне және заттардың интернет технологияларына көбірек көңіл бөле бастады. Бұл жерде карта жасау бөлімшесін иеліктен шығарумен және Alcatel-Lucentті, соның ішінде Bell Labs зерттеу ұйымын сатып алумен ерекшеленді. Содан кейін компания виртуалды шындық пен цифрлық денсаулықты тәжірибеден өткізді. Екіншісі Withings сатып алу арқылы. Nokia бренді 2016 жылы HMD Global компаниясымен лицензиялық келісім арқылы мобильді және смартфондар нарығына оралды. Nokia көптеген ірі ұялы телефон жеткізушілері үшін негізгі патенттік лицензияр болып қала береді. 2018 жылғы жағдай бойынша Nokia әлемдегі үшінші ірі желілік жабдық өндірушісі болып табылады. Финдіктер компанияны ұлттық мақтанышпен қарады, өйткені оның ұялы телефон бизнесі оны Финляндиядан шыққан ең ірі әлемдік компаниямен брендке айналдырды. 2000 жылы ең шарықтау шегінде Nokia елдің жалпы ішкі өнімінің 4%, жалпы экспорттың 21% және Хелсинки қор биржасы нарығының капиталының 70% құрады. 2023 жылдың 30 қыркүйегінде аяқталатын 12 айдағы Nokia таза табысы 4,90 миллиард долларды құрады. Бұл бір жылмен салыстырғанда 110,63%-ға өсті. Nokiaның 2022 жылғы таза табысы 4,478 миллиард долларды құрады. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 133,2%-ға өсті. Nokia атауы Пирканма аймағындағы Nokia қаласы арқылы ағып жатқан Nokian-Virta өзенінен шыққан. Назарларыңызға рахмет.